Өскемен қаласы номер 27 орта мектебінің химия биология пәні мұғалімі Таныбаева Сара Қабылдақызы. Органикалық қосылыстар өте көп. Соның ішінде алкандар, алкендер, алкадиендер, олар тек қане сутекпен, көміртекпен ғане байланысады. Бүгін біз өтетін тақырыбымыз оттекті органикалық қосылыстар. Оларға жатады азегиттер, карбон қышқылдар, күрделі эфирлер, жай эфирлер, майлар. Бүгін біз тоқталатын тақырыбымыз спирттер. Бір атомды қаныққан спирттер. Сабақ тақырыбымыз бір атомды қаныққан спирттер. Олардың қасиеттері және қолданылуы. Сабағымыздың мақсаты осы бір атомды қаныққан спирттердің физикалық, химиялық қасиетін білу, алынуын білу, қолданылуын білу. Біз осындай жоспар бойынша осы тақырыпты оқимыз. Ең бірінші осы бір атомды қаныққан спирттердің жіктелуін, изомериясын, номенклатурасын, физикалық, химиялық қасиетін алынуын және қолдануын біліп шығуымыз керек сабақ соңында. Спирттер дегеніміз құрамына бір немесе бірнеше гидроксил тобы кіретін күрделі органикалық зат. Оның құрамына гидроксил тобы OH кіреді. Жалпы формуласы ROH деп алуға болады. R дегеніміз ол көмірсутек радикалы. Ол кез келген R CH3 десек метил, CH2 H5 десек этил, CH3 H7 десек пропил. Гомоло қатарының жалпы формуласы CN H2N плюс 1 OH. Егер де біз N орнына 1 қойсақ CH3 OH, N орнына 2 қойсақ CH2 H5 OH, 3-ті қойсақ CH3 H7 OH деп жалпы формулаға N орнына қою арқылы біз спирттердің формуласын гомоло қатарын шығарамыз. Спирттер әртүрлі болып жіктеледі. Көміртек гидроксил тобына байланысты спирттер бір атомды, көп атомды болып бөлінеді. Бір атомды спирттер деп біз құрамына тек қана бір гидроксил тобы қосылса, оларды біз бір атомды спирт деп айтамыз. Ол мысалы үшін слайдта көріп тұрғандай метил спирті метанол және пропанол спирті сияқты тек қана бір гидроксил тобы. Көп атомды спирттер деп оның молекуласына 2, 3, 4 одан да көп гидроксил тобы OH қосылса, оларды көп атомды дейді. 2 гидроксил тобы қосылса этилен гликоль, 3 тобы гидроксил тобы қосылса глицерин, 6 гидроксил тобы қосылса сорбит спирті. Гидроксил тобының тобымен байланысқан көмірсутек радикалмен құрылысымен байланысты спирттер қаныққан, қанықпаған және ароматты болып бөлінеді. Қаныққан көмірсутек дегеніміз гидроксил тобы қосылған кезде барлық көміртегі өзі сутегімен қанығып тұрады. Қанықпаған дегеніміз міндетті түрде ол спирттің құрамында қос байланыс болады. Ароматты көмірсутектің радикал сутегінің орнына аромат көмірсутегі болмаса бензол сақинасы қосылып тұрады. Біздің слайдымызда көріп тұрған ол пропанол спирті, алил спирті қанықпаған және ароматты спирті бұл бензил спирті. Табиғатына, көмірсутектердің радикалының табиғатына байланысты және OH гидроксил тобының байланысы орналасқан жеріне байланысты біріншілік, екіншілік, үшіншілік спирті деп бөлінеді екен. Егер де гидроксил тобы бірінші көміртек атомына қосылса, ол біріншілік спирт болады. Егер гидроксил тобы екінші көміртегіне қосылса, ол екіншілік болады. Егер де гидроксил тобы үшінші атомға қосылса, ол үшіншілік спиртті болып жекеледі екен. ЮПАК номенклатурасы бойынша біз спирттерді атаған кезде көмірсутектерге ол жұрнағын қосамыз. Мысалы үшін егер де CH3, CH4 метан болса, біз бір сутегінің орнына OH гидроксил тобын қосамызда, онда CH3 OH болады. Сонда біз метан сөзіне ол жұрнағын қосып, біз спирттің атын шығарамыз. Метанол. Оны дұрыстап құрастыру үшін біз бір үлкен тізбегін аламыз. Тізбегін алып, қай жерде OH гидроксил тобы жақын орналасқан болса, сол жерден бастап көміртегін нөмірлей бастаймыз.
келесі біз сутектердің атомдарын бәрін қойып болғаннан кейін қай көмір сутекте OH гидроксил тобы қос байланысып тұр, сол аяғында пентанол 1 деп, не болмаса 2 деп, осы 2 деп, солай олардың атын айтамыз. Осы барлық алкан, алкендерді оққан кезде барлығында да бізде гаммол қатары болған. Дәл сол сияқты спирттердің өздеріне тән гаммол қатары бар. Оның көміртегі санына байланысты метанол, CH3OH метанол, C2H5 этанол, C3H7HOH пропанол, C4H9 бутанол, C5H11 пентанол, C6H13 гексанол, C7H15 гептанол, C8H17 октанол, C9H19OH нонанол, және C10H21OH деканол. Барлық органикалық заттарға тән қасиет ол изомерия. Изомерия дегеніміз не? Ол молекуласында атом саны бірдей, бірақ құрылысы әртүрлі заттарды изомерлер деп атайды. Енді спирттерде қандай изомерлер болуы мүмкін? Ол гидроксил тобының орналасуына байланысты болуы мүмкін. Гидроксил тобының көмірсутектерінің орналасуына байланысты болуы мүмкін. Және классаралық изомерлену болуы мүмкін. Мысалы үшін, егер де біз бутил спиртін алсақ, бутанол, оның формуласы C4H9OH. Оның өзінің көміртек санына байланысты осы бутанолдың 4 изомері болуы мүмкін. Гидроксил тобының байланысқанына байланысты, егер де біріншіге байланса, онда бутанол 1, екіншіге байланса бутанол 2, сөйтіп бутанол 3, бутанол 4 та болуы мүмкін. Егер де біз бір тізбекті қылмай бір CH3 радикалын астына түрсек, онда ол радикал болады да, 2 метил пропанол 1 болады. Бірақ та санаса, оның саны C4H9OH. Құрамы саны өзгермейді, атом саны, бірақ та құрылысы өзгеріп кетеді. Сонда бұл бутанолдың бір изомері болып шығады. Екіншісіне, мысал үшін біз тағы да оны тармақтап, екінші көміртекте метил радикалы да, OH гидроксилі да қосылса, онда 2 метил пропанол 2 деп осындай 4 изомерін шығарғанға болады екен. Спирттердің молекуласында қай затқа, қай органикалық затта болмаса, міндетті түрде олардың арасында байланыс болу керек. Спирт молекуласында сутектік байланыс тән. Сутектік байланыс болу себебі гидроксил тобындағы оттегі атомның электр терістігі жоғары болғандықтан ол электрондарды өзіне тартып алады. Сондықтан оттегінде минус теріс заряд пайда болады, ал сутекте оң заряд пайда болады. Осының нәтижесінде одар басқа молекулалармен қосыла бастайды. Сутектік байланыс салдарынан молекулалар бір-бірінен босау үшін көп энергия жұмсалу қажет болады. Сондықтан осы спирттердің қайнау температурасы жоғары болғандығы осыған байланысты болады. Спирттердің ең қарапайым формула өкілдері ол метанол және этанол. Екеуі бір-біріне өте жақын орналасса да, біреуі гаммол қатар біріншісі, біреуі екіншісі болса да, екеуінің айырмашылығы өте зор. Метанол ол өте улы, оны пайдаланған кезде өте сақ болу керек. Ал этанол ол бәрімізге белгілі спирт. Мына слайдта көрсетіп тұрғандай, бұл шар тәрізді. Біздің моделіміз ол жасыл мен көміртегінің атомы, ақ шар тәрізді. Ақ ол сутегі, қызыл мен бізге оттегінің атомы көрсетіліп тұр. Ал екіншісі ол этанолдың шар тәрізді формуласы көрсетіліп тұр. Ал жанындағысы ол масштабты моделі. Қара мен ол көміртегі C2, О ол қызыл атом оттегі көрсетіліп тұр. Ал 6 ол көк пен шар тәрізді моделінде сутегі атом көрсетіліп тұр. Спирттердің физикалық қасиеті. Барлық спирттер бірдей емес. C1-ден C10-ға дейін барлық сұйық заттар. Олардың өзіне тән иісі бар. Олар C11-ден бастап, олар қатты заттар.
спирттер молекуласында сутектік байланыс бар болғандықтан олар ешқашан газ түрінде кезікпейді. Спирттер органикалық және бейорганикалық заттардың өте жақсы еріткіштері. Біз қазір видеода осы метанол мен этанолдың изоамир бутил спиртінің және изоамир спиртінің суда еріткіштігін байқаймыз. Ол бізге жақсы көріну үшін біз суды бояп қоямыз. Оны 4 сыналыққа құямыз. Әр бір сыналыққа, бірінші сыналыққа метанолды құямыз. Метанолды араластырған кезде біз жақсы көріп тұрмыз. Метанол суда өте жақсы ериді. Араластырған кезде не көрініп тұр? Жақсы еріп кетті. Екінші сыналыққа этанолды құямыз. Этанолды құйған кезде тағы көріп тұрмыз. Екеуін араластырған кезде этанол өте жақсы ериді. Үшінші сыналыққа бутанол. Бутанол спиртін құямыз. Бұл жерде байқағанымыз, бутанолдың еріткіші екеуіне қарағанда нашарлау, бояған судың бояулары спирттің молекуласына ауысып, екортасында екеуі бөлініп қалады. Изоамин спирті, изоамин спирті ол пентанол, осы спиртті суға құйғанда ол да нашар еріп, барлық бояулы спиртке ауысып, дұрыс ермей қалады. Міне, байқағанымыздай екеуі ортасында. Сонымен не айтуға болады? Спирттің тығыздығы төмен болғандықтан олар судың бетіне шығып қалды. Осыған қорытынды жасайық. Молекулалар массалары артқан сайын спирттердің суда ерігіштігі қиындап, сыналықта екі қабат түзіледі. Енді осы спирттердің біз бұрыннан өте ерте заманнан біздің ата-бабамыз жүзім шырынан алып үйренген. Оны біз патшаның рухы деп атағанбыз. Жүзім шырынын слайдта көріп тұрғандай жинап алып, оны ашытып, ашытқы арқылы ашытып, спиртті алып, оны әртүрлі ыдыста сақтаған. Ал 18-ші ғасырдан бастап алкоголь деген сөз қоса ене бастады. Енді бір шараптың шығу жайында бір хикая. Бір патшаның есігінің алдына лашын құсы бір дән тастапты. Бұл дән өзінің уәзіріне ескертеді де, осы дәнді соған береді. Ол осы дәнді отырғызады. Бір жыл, екі жыл, үш жыл осы өсімдік жайына өседі. Төртінші жылы бұл өсімдік өзінің жидегін бере бастайды. Жидегін жинап, бір дысқа салып қойғаннан кейін, бірнеше күннен кейін осы жидектен шырын шығады. Патша өзі бірінші ішкенге қорқып, сорлы бір тұтқында жатқан адамды әкеліп, осы шырынды ішкізеді. Бірінші кәсе береді, екінші кәсе береді, үшінші кәсені ол өзі сұрап ішеді. Енді бір қараса, сол тұтқындағы адам көңіл күйі көтеріліп, күліп, албатты күліп, әуелі патшаның тағын сұрайды. Бір кезденген ол ұйықтап қалады. Ертеңінде ол демалып ішкелгеннен кейін патша сұрайды, сен неге сөйттім дегенде ол айтады, мен бір рахатқа баттым дейді. Сонда ғана патша осы сусынды ішіп көріп, содан бері патша шарабы деген сөз осыдан шыққан екен. Енді бұл ерте заманда алынған спирт туралы жаңа мен айтып кеттім. Енді де әлде де спирттің алуан түрі жолдары бар екен. Өнеркәсіпте, зертханада оның алуан жолдары көп екен. Енді соның біреуі ол галоген алкандардың гидролизі. Соның нәтижесінде натрий гидроксидін қосу арқылы метанолды алуға болады. Алкендерді гидрациялау арқылы суды қосып, алкендердің құрамында міндетті түрде қос байланыс болады. Осы қос байланыстың арқасында айрылғанда қос байланыс ажыраған кезде оның аш-оаш судың немесе молекуласы аш-оаш, оаш тобы келіп қосылып, соның орнына біз пропанолды кез келген спиртті алуға болады. Міндетті түрде сутегі катализатор болу керек және температураны қосу керек.
kuramında kantı var zattardı aşıkta kosu arkılı aluğa bolar. Ol misal üçün glukozanın aşuğun. Bu kezde etanol spirti payda boladı. Осындай жолмен алынған спирт өте таза болады. Оны тамақ өнеркәсібінде қолдануға болады. Тамақ өнеркәсібінде міндетті түрде болады. Және де метанның катализдік тотығу арқылы да алуға болады екен. Және ағаштың қалдығынан, ол енді көп емес, бірақ та бірнеше мөлшерін спирттердің ағаштың қалдығынан алуға болады екен. Ол целлюлозаны гидролиздеу арқылы алуға болады. Бұл осы жолмен алынған спиртті гидролиз спирті деп атайды. Гидролиз спиртінің бір ерекшелігі оның жанына тағы да метанол да пайда болады екен. Ал ол метанолды тек қана техникалық жағдайда ғана пайдалануға болады. Осы алынған енді спирттерді, алынған спирттерді өнеркәсіпте және зертханаларда қолдану үшін олардың міндетті түрде біз химиялық қасиетін білуіміз керек. Ал спирттердің химиялық қасиетін анықтайтын ол гидроксил тобы OH және де осы көмірсутек радикалының құрылысы. Ол екі жайында осылай жүреді екен. Осындай нәтижесінде спирттер жанады. Барлық органикалық заттар жанған кезде шығатын өнімі бірдей. Ол су және көмір қышқыл газы кез келген. Және спирттер жанғанда өте көп энергия бөлінеді. Неғұрлым көміртек атомы спирттің құрамында көп болса, соғұрлым спирт жатырап жанады екен. Қазір біз осы видеодан спирттің жануын көрейік. Біз фарфор таяқшасына үш түрлі спиртті құямыз. Ол метанол, изобен спирті және этанол изобен спирті. Қазір біз жанған ағашты әкеп осыны жағып көреміз. Ең бірінші этанолымыз өте тез жанады және көгілдір жалынмен жанады. Екінші, бутанолға көп энергия бөлінеді. Бутанол тез жанбайды, көп тұру керегі жанады. Ол да көп көгілдір болып жанады. Екінші изобен спиртіміз тез жанбайды, бірақ жанған кезде өте жарқырап, жалыны өте үлкен болып келеді. Бұл не айтуға болады? Спирттердің массасы көбейген сайын олардың жалындары жарқырап жанады. Не өте жақсы жанған изобен спиртті. Және де мыс оксидімен тотығып адегид түзеді. Адегид түзеді. Этанолды біз қазір қондырғы дайындап аламыз. Бұл қондырғыға біз этил спиртін құямыз, мыс сымын дайындаймыз. Ол осы мыс сымын қазір күйді қыздырған кезде мыс сымына осы этанолдың буы барып, оны не түзілгенін білу үшін біз сынауға фуксин күкірт қышқылын құйдық. Қыздырамыз, қыздырамыз, және де ауа жібереміз, ауа жібереміз. Енді осы сымды қыздырамыз, ол жасыл жалынмен жанады, өйткені мыстың бағы қосылыстары жанғанда жасыл түс береді. Енді осы қыздырылған бұл жерде енді мыс оксиді пайда болды жанғаннан кейін. Енді осы қыздырылған мысымды әкеп осыған қосамыз. Қазір ауа жібереміз. Ауа жібергеннен кейін реакция басталады. Реакция басталған кезде осы мысымнан әкеліп сірке адегиді пайда болды. Осын пайда болған біз қайдан білдік? Мына жаңағы сынау сия бояуға боялды. Осы боялғаны адегидтердің пайда болғанын реакцияны осыдан белгілі болуға болады екен. Енді осы тотыққанан көп энергия бөлінді, мыс сымы өте қатты қызыды. Оны біз қазір сіреңке жағу арқылы осыны біз дәлелдеуге болады. Не қатты қызыған.
тотыға деген спирттер, калий перганат ерітінісімен тотыға деген. Қазір біз немеде көріп тұрғандай, біз сынауыққа қазір этанолды құямыз. Сынауыққа этанол спиртін құямыз. Оған калий перманганатын ерітінісін құямыз. Және осы сынауықты біз қыздырамыз. Қыздырған кезде байқаймыз, біздің бояуымыз бара-бара жоқ болып кетеді. Бұл не айтады? Бұл сынауықта сірке адегидін пайда болғанын айтады. Бұл тағы да бір дәлел, спирттер тотығатын дәлелдің бірі. Және де хром дәл осы перманганат калийдің ерітіндісі сияқты, ол хром қосылыстарымен де тотығып, нәтижесінде сірке адегиді пайда болады. Енді осы гидроксил тобындағы аш өте сондай белсенді, ол орынбасу реакциясына қосылады. Егер де біз спирттерге металдық натрийді қосатын болсақ, оларда натрий этилаты пайда болады. Барлық спирттер тұздарын алкоголяттар деп атайды. Спирттер ешқашан индикаторға әсер етпейді. Олар өйткені өте әлсіз қышқылдық қасиет көрсетеді. Және де галоген сутектермен әрекеттесіп бром этан шығады. Спирттер карбон қышқылдарымен қосылып, нәтижесінде эфирлер түзіледі. Осы реакцияларды органикалық химияда этерификация реакциялары деп атайды. Және де кез келген затты анықтау үшін, осы ерітіндіде спирт бар ма жоқ па анықтау үшін біз сапалық реакция жүргізе аламыз. Спирттерге. Тағы да бір сынауға аламыз. Сынауыққа біз этанолды құямыз. Этанолға біз люголь құямыз қазір. Люголь дегеніміз оның 90% йодтан тұратын ерітінді. Люголь құйған кезде біздің этанолымыз боялады. Оған тамшылап натрий гидроксидінің ерітіндісін құямыз. Бұл ерітінді құйған кезде байқаймыз, біздің бояуымыз ақырын-ақырын ашық бола бастайды. Ең аяғында бұл жерде сары тұмбар пайда болған кезде біз осы жерде спирт жаңа ерітінің құрамында спирт бар екенін осыдан білеміз. Бұл этанолға сапалық реакция. Енді біз қазір қыздырған кезде қыздырамыз, содан кейін қайтадан суық суға батырамыз. Барлық түсі болып кетіп қалды. Енді қазір суық суға қайтадан батырғанда қайтадан сары түс пайда болады. Ол не айтады? Ол осының құрамында спирт бар екенін дәлелдеп шығарады екен. Осы реакция сапалық реакция бойынша. Енді осы барлық осы спирттердің қасиетіне байланысты олардың да пайдасы өте зор екен. Олардың қолдануы да жері алуан түрлі екен. Мысалы үшін этанолды алсақ, олар парфюмерияда, тамақ өнеркәсібінде, лақтар, бояулар алғанға, және де жанған кезде энергия бөлінетіні, отын тәрізді болатынына, сірке қышқылын алуға, эфирлерді алуға, медицинада синтетикалық каучукты алуға өте пайдасы зор. Негізі этил спирті наркотик. Ол өте жақсы ергіш болғандықтан қанға тез сіңіп, адам ағзасына өте тез әсер етеді. Адамның ағзасында ең бірінші миындағы мишық бұзылады. Адам өзінің дұрыс қимыл жүйесі дұрыс болмай қалады. Ақыл ойы келмейді. Албатты күліп, жан жақтағы адамдарға жаман өзінің әдетін көрсетіп, сондай жек көрініш қасиеті пайда болады. Маскүнем адамдардан туған 38% балалар ауыр болып туады. 55% тонау, 75%
процент, 75 процент тонау адамдардын басқа іс-әрекетке барғаны осы мас күйінде болады екен. Ал енді пайдасын біз өзіме жаңа айтып кеттік, синтетик каучук алуға болады. Әсіресе этил спиртінің маңызы зор, ол медицинада және тамақ өнеркәсібінде біз арақ шарапты осы таза этил спиртінен жасайды. Енді осы ентіда кезігетін өте көп есептер кезігеді. Сонда әрбір өзінің бір вариантында міндетті түрде спирттерге арналған есептер болады. Сонда біз осы есептерді шығару жолын міндетті түрде білуіміз керек. Осына есептерді шығаратын жолдары мынандай. Бір атомды қаныққа спирттің молекуласындағы көміртек пен сутектік массалық үлестері 51.18% және 13.14%-ке тең. Спирттік молекула формуласын тауып, оның молекулярлық массасын есептеңдер. Осына есептерді шығарған кезде біз нені білуіміз керек? Ең бірінші, біз үш элементтен тұратын болса, үшеуінің массалық үлесін қосқанда ол жүзге тең болу керек. Ал бізде мына жерде есептің шарты бойынша біз тек қана екі есеп, қана екі атомның массалық үлесі беріп тұр. Ол сутек пен және көміртекті ғана. Енді біз осы екеуін қосып, жүзден алып, біз оттектің массалық үлесін тауып алуымыз керек. Ары қарай біз қалай шығаруымыз керек? Осы үш элементтің қатынасын табуымыз керек. Ол берген проценттердің біз әр өзі элементтің атомдық массасына бөлуіміз керек. Бөлгеннен кейін, мысалы үшін 51.18-ді 12-ге бөлдік, 13.14-ті ол сутектің массасы 1, ал 34-бүтін тапқан өзіміздің массалық үлесімізді 16-ға бөлдік. Ол атомдық оттегінің атомдық массасы. Осы шыққан үлес қатынастардың ең кішісіне бөлеміз, ең кішісіне бөлгеннен кейін бізде мынандай сан шықты: 2, 6, 1. Ол нені айтады? Ол осы спирттің, бір атомдық спирттің құрамындағы көміртектің саны 2, сутектікі 6, оттегінікі 1. Сонда біз ойланамыз, С2, H5, ол радикал болады, этил радикалы, және бір H-ты алып О-ға қоссақ OH болады, сонда С2, H5, OH. Оның малярлық массасын санап алу өте оңай, ол 46 грамм моль болады. Енді кішкене бір күрделі есептерді кезігеді, өйткені білесіздер, ентіда бірінші 5 есеп өте оңай болады, соңғы 5 есеп өте күрделі болады. Осы күрделі есептерді оңай шығару жолдарын үйретейін. Құрамында көміртектің массалық үлесі 22.17%, сутектікі 13.14%, оттегінікі 37.78% тұратын бір атомды спирт күкірт қышқылы қатысында белгісіз органикалық қышқылмен әрекеттескенде түзілген қосылыс буының сутек бойынша тығыздығы 38-ге тең. Бастапқы спиртпен қышқылының құрамын анықтаңдар. Бұл қоспа түрінде берілген. Бұл есепті шығару үшін біз білуіміз керек, күкірт қышқылының қатысында неге болады екен. Күкірт қышқылын қосқан кезде міндетті түрде ол суды соның құрамынан бөліп алады. Енді біз C2, H2, OZ деп белгілеп аламыз. Тағы да осы проценттері арқылы сол элементтердің салыстырмалы атомдық массасына бөлеміз. 13.14-ті 1-ге бөлеміз, 34.78-ті 16-ға бөліп, тағы да 2, 6, 1 деп алып, ол этанол екенін біліп, енді оның қайт малярлық массасын табамыз. Сутек бойынша тығыздығы 58-ге теңдеп тұр. Ол тығыздық бізге есепте не үшін беріледі? Ол тығыздық есепте бізде сол элементтің молекулалық массасын табу үшін береді. Сонда біз сутек бойынша бергенде біз оны 2-ге көбейтеміз. Сонда 58-ді берілген шарт бойынша, есептің шарты бойынша 58-ді 2-ге көбейтіп, оның массасы, шарт массасы 116 грамм моль екенін білеміз. Оны біз не үшін берілген? Ол ары қарай есепті басқа органикалық, белгісіз органикалық қышқылмен қосылған әрекеттескенде соны табуымыз керек. Ол қандай? Белгісіз
органикалық қышқыл екен. Органикалық қышқылдар өте көп. Сондықтан біз осы есепті шығару арқылы біз міндетті түрде ол қандай екенін білуіміз керек. Және де мүмкін изомерлері бола ма екен, соны білуіміз керек. Енді біз белгісіз өзіміздің радикалымызды R деп аламыз. R деп аламыз. Өйткені бұл бізде біз білеміз спирт пен карбон қышқылы қосылғанда бізде міндетті түрде эфир түзіледі. Эфирдің біз этил спирт екен білдік. Сонда R-COH, CO2H5. Енді бір қай карбон қышқылының радикалы екенін табуымыз керек. Біз осының бәрін бірге қосып алып, 116-ға теңейміз. Сонда R-ді біз оп-оңай тауып аламыз. 116-дан жаңағы 4 тауып алған 4 элементтің қосылыстарының аламызда R-ді 43-ке тең екенін білеміз. Енді біз жалпы формуланы оқып кеттік. Спирттердің жалпы формуласы CnH2n+1OH. Осыны біле отырып, біз осы формулаға қоямыз. 12n+2n. Неге 2n? 12n дегеніміз ол көміртектің салыстырмалы атомдық массасы 12. Оны n деп алдық жалпы формуласы бойынша. H-тікі 1, атомдық салмағы 2n. Енді жалпы формуладағы плюс 1. Сонда 43-ке тең. Енді осы 14n+1 тең болады 43. 43-тен біз 14n-ді бір жаққа шығарып алып, 43-тен 1-ді аламыз. Сол жаққа шығарып алып, сол кезде 42-ні біз 14-ке бөлген кезде n+3-ке тең болады. Енді егер де n+3-ке тең болғанда ол қышқылдың радикалы шықты. Сонда көміртек неше атом екен? Көміртек 3 атом екен. Ол CH3, CH2, CH2. Немесе біз оны изопропил изомері деп айталамыз. Немесе изопропил радикал деп айталамыз. Немесе оны біз басқаша бутан қышқылы, не болмаса май қышқылы да деп аталамыз. CH3, CH2, CH2, COOH. Және оның тағы да бір радикалы изомері, ол метилпропан изомай қышқылы CH3, CH, COOH. Осыны, сонда осы есепте біз нені шығардық? Біз ең бірінші спирт, әрекеттескен спирт, этанол екен білдік. Екінші, оның формуласын қандай белгісіз органикалық қышқылмен әрекеттескенін білгіміз келді. Осы есепті шығара отырып, біз изомай қышқылы екенін қосылып, күрделі эфир пайда болғанын білдік. Енді мынандай есеп. Зат мөлшері 0,5 мол метанолды калий бромидін артық мөлшерімен күкірт қышқылы қатысында қыздырғанда 38 грамм бром метан түзілді. Бром метанның шығымын табынды. Есептердің көбі ЕМТ-да. Бұл кәдімгі практикалық шығымына, елмаса теориялық шығымына берілген. Сондай бір есепті шығарып көрейік. Енді біз осы берілген есептің немесі бойынша жүретін реакция теңдеуін жазып аламыз. Калий бромиді күкірт қышқылымен әрекеттескенде калий сульфаты және сутек бромиді түзіледі. Ал енді осыдан пайда болған метанол осы H бромидімен әрекеттескенде бром метан түзіліп, су түзіледі. Өйткені жаңа немесіне тағы да күкірт қышқылының қатысымен деп жазылып тұрды есепте. Ал егер де күкірт қышқылының қатысымен десе, оны міндетті түрде біз білуіміз керек. Оның күкірт қышқылының су тартқыш қасиеті бар. Енді осы метанолдың біз малярлық массасын міндетті түрде тауып алуымыз керек. Ол 32 грамм мол. Бром метанның малярлық массасын тауып алайық. Ол 95 грамм мол. Енді осы бізге 0,5 мол есеп шарты бойынша беріп тұрғаннан кейін біз осы метанолдың массасын таба аламыз. Массаны табу үшін біз осы метанолдың малярлық массасы мен оның зат мөлшеріне көбейтеміз. Мол-мол қысқарып 16 грамм екенін тауып аламыз. Ал енді екінші реакция бойынша бром метанның массасын табамыз. Сонда өздеріңіз байқағандай
байқағандай, осындай есепті шығарған кезде міндетті түрде біз логиканы логикамен шығаруымыз керек. Сонда 32 грамм метанолдың 95 грамм брометан түзілсе, ол міне біз неме таптық мольдық массасын, онда 16 грамм метанолдан неше грамм брометан ала алады екенбіз. Сонда біз ойша өзіміз диагональ түрде өзіміз сызық жүргіземіз де, екі бірдей сан болса оған көбейтеміз, және x-ке қарсы тұрған санға оны бөлеміз. Сонда біз 16-ны 95-ке көбейтіп 32-ге бөлсек, онда бізде 47.5 грамм бром метан түзілді. Енді бізде есептің шарты бойынша біз тек қана осыны ғана тауып алмай, массасын ғана, біз теориялық мүмкіндік салыстырғандағы брометанның шығымы қанша екенін шығаруымыз керек. Онда бізде формула бар. Практикалық шығымын табу үшін мынандай формула бойынша біз шығарамыз: масса практикалық, бөлеміз масса теориялық, және көбейтеміз 100%. Сонда біз осыны тапқанымызды 38 грамм есеп шарты бойынша, өзіміз көргенде есеп бойынша берілген 38 грамм метан түзілген деп, ал біз өзіміз шығарып алдық 47.5 грамм. Сонда ол теория жүзінде 47.5 алсақ, ал шыққаны тек қана 38 болды. Сонда біз осы шыққан 38 граммды, есептің шарты бойынша берілген 38 граммды 47.5 өзіміз шығарып алған бөліп жүзге көбейткенде 0.8 немесе 80% болды. Сонда біздің жауабымыз осы брометанның теориялық мүмкіндікпен салыстырғанда брометанның шығымы 80% болды. Оны біз қай химияда, органикалық, бейорганикалық химияда болса да, біз оны білуіміз керек. Ешқашанда шығым шыққан өнім 100% болмайды. Өйткені кез келген зат таза болмайды, оның құрамында міндетті түрде қоспа болады. Сондықтан ол 100-ден төмен болады. Соны есеп шығарған кезде, жауабын іздеген кезде осыны міндетті түрде ескеру керек. Ел президентінің Қазақстан 2030 жолдауында қоғамдық сана мен алкогольге қарсы болу керек. Кеңес үкіметі кезінде арақ біздің тұрмысымызға, әдетімізге, дәстүрімізге терең енді. Ол адам өмірдің ажырамас бөлігі болып алды деп бүгінгі күннің ашы шындығын айтты. Осы шындықты мойындай отырып, жаман әдеттен аулақ болуымыз керек. Қазіргі оқушылар өз жас кезінен бастап, мен үлкен болғым келеді деп өз жолдастарымен еріп, арақ шарапты дәмін тартқысы келеді. Не болмаса, қазір бір құрамында немесе жоқ, градусы жоқ бір сусындар пайда болды. Ол сусындарды да өте зиян деп жатыр. Сондықтан да егер де өзім жақсы азамат болып, өзім жақсы білімді, әдепті болғым келсе, осы біз оқып жатқан тақырыпта спирттің пайдасын, зиянын біле отырып, алкогольге қарсы шығып, салауатты өмір салтын сақтаңдар деп оқушыларға айтқым келеді.